Бизнесіңіз ауылда, мейлі Астанада болсын, оған әрқашан қолдау керек. Осы тұста Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы еліміздің барлық өңірлерінде орналасқан кәсібіңізді тиімді әрі ұтымды жүргізуге арналған 9 бастама әзірледі. Бұл қандай бастама? Жер учаскелері туралы, оның инженерлік коммуникациялық желілерге қосылуы жайлы барлық ақпаратты интернеттен онлайн режимде ала алатын жағдай жасау керек. Қазіргі таңда ұлттық кәсіпкерлер палатасы аймақтарда, өңірлерде кәсіпкерлерге қандай қолдау керегін талқылап, 9 инициатива іске асырды. Сол инициативалардың негізгі инициативалардың бірі ол жер мәселесі, инфраструктура мәселесі. Біріншіден, жер туралы ақпарат қол жетімді болса, әкімдік қызметкерлерінің жұмысы жеңілдеп, көптеген қоңыраулар азаяды. Екіншіден, шенеуніктер белгілі бір адамдарға жерді сатып пара ала алмайды. Себебі бұл ақпарат барлығына бірдей қол жетімді болады. Үшінші қадам және бастысы, электронды карта кәсіпкерлердің өз бизнесін ашу үшін арнайы орын іздеу уақыты мен қаражатын үнемдеуге септігін тигізеді. Екінші бастама, кәсіпкерлерге арналған толыққанды қызмет көрсету орталықтарын құру. Үшінші бастама, бос тұрған сауда және қоғамдық тамақтану орындарын белгілеу. Бүгінгі күні елімізде өркениетті түрде көше саудасы мен қоғамдық тамақтану орындарының жұмысын реттеп тұратын жүйе жоқ. Астанада 100 сауда орны жобасы сәтті жүзеге асырылды. Қызығушылық танытқан кәсіпкер Астана әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына сауда алаңын алуға өтінім жібереді. Осыдан кейін өтініш комиссиямен қаралады. Егер мақұлданған болса, кәсіпкер корпорациямен жалдау туралы келісім жасайды. Төртінші бастама, шағын және орта бизнеске арналған индустриалды аймақ құру қажет. Бұл дегеніміз кәсіпкерлер өз ісін жүргізу үшін дайын алаң алады. Енді барлық жағдай жасалған бизнесменге тек өз ісін бастау ғана қалады. Бесінші бастама, консультациялық кеңесші органдардың тиімді жұмысын қамтамасыз ету керек. Қазіргі уақытта Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы әкімшіліктері мен аймақтық кәсіпкерлер палаталары кеңес беру және консультативтік органдарға бизнесмендердің жоқ дегенде 50%-ын қатысуын қамтамасыз етеді. Және бұл бастама тек қағазда емес, іс жүзінде болады. Кәсіпке бос сөз емес, нақты іс-әрекеттер мен тиімді жұмыстар қажет. Алтыншы бастама, жергілікті атқарушы органдарды сатып алулар кезінде отандық өніммен қамтамасыз ету қажет. Өкінішке қарай отандық өндірушілердің өнімдері, оның ішінде құрылыс заттары жоба құжатын әзірлеу кезінде ешқандай артықшылыққа ие болмайды. Бұл жергілікті кәсіпкерлерді қолдау, қазіргі таңда біз көп айтамыз ғой, мемлекеттік закупкалар мәселесі. Осы мәселеге арнайы біз әдейі комиссия құрдық аудандарда. Осы комиссия әкім орынбасары мен жергілікті палата басшысы кіреді осы комиссияға. Осы комиссия жергілікті өңірлікті кәсіпкерлердің қандай мүмкіндіктері бар, соның бәрін толықлап ұсыныс береді. Жетінші бастама, өңірлік даму институттарының даму рөлін күшейту. Мойындау керек, елдегі әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардың басым бөлігі қаржылық және экономикалық нәтижелері әлсіз. Ал сегізінші бастама, инвестициялық келісім шарттардың функцияларын өңірлік деңгейге шығару. Инвесторларға виза беру жұмыстарын халыққа қызмет көрсету орталықтарында немесе кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында беру керек. Құжаттарды электронды түрде қабылдап, қарастыру мерзімін 15 күнге дейін қысқарту қажет. Сондай-ақ инвесторды толығымен қолдау керек. Мұның барлығы қол жетімді. 9-шы және соңғы бастама. Бұл кәсіпкерлікті дамытудың бірыңғай картасын құру. Тағы біздің бір инициатива ол, біз айтамыз геолокациялық карта деп. Ол не деген сөз? Мысалы айтып кетейін, сіз бір өңірмен, бір кәсіппен айналысқыңыз келсе, сіз өңірді таңдайсыз, және де қандай бағытпен айналысасыз, соны таңдайсыз. Соған байланысты сізге толық ақпарат шығады. Осы біз ойлаймыз, осы инициативалар өте қажет. Жергілікті деңгейде осы 9 инициатива деп біз оны атады. 9 бастаманы жүзеге асыру арқылы Қазақстанның барлық аймақтарында шағын және орта бизнесті жүйелі түрде жүргізіп, және дамытуға қол жеткізуге болады. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен жергілікті атқарушы органдардың табысты ынтымақтастығы экономикалық тиімділікке әкеледі. Мыңдаған жұмыс орындарын ашып, елге миллиардтаған инвестиция тартуға мүмкіндік береді.